Мен Ұлытау облысы Жаңаарқа ауданы Атасу жалпы білім беретін мектебінің 5-ші сынып оқушысы Совет Ерасыл Нұрланұлы. Жетекшісі 5-ші сынып жетекшісі Алжанова Айдана Азаматовна. Сіздерге ұсынып отырған жобаның тақырыбы кітап оқитын ұлт жобасындағы аясында өткізілетін ата-ана үлгісі бала тәрбиесінің алтын діңгегі. Жобаның мақсаты ата-ананың жеке үлгісі кітап оқуға деген қызығушылығын қалыптастыру, отбасындағы оқу мәдениетін дамыту және оны тұрақты құндылыққа айналдыру. Өзектілігі қазіргі ақпараттық қоғамда балалардың кітап оқуға қызығушылығы төмендеп барады. Ол балалардың ойлау қабілетіне және тіл байлығына кері әсерін көрсетеді. Осындай кезеңде ата-ананың үлгі көрсетуі бала тәрбиесіне ең тиімді тәсілдердің бірі. Отбасында кітап оқу дәстүрі қалыптастыруы кітап оқитын ұлт жобасының идеясын жүзеге асырудың маңызды жолы. Қойылған мақсатқа жету әдістері: отбасымен бірлескен кітап оқу сағаттарын ұйымдастыру, ата-ана мен баланың бірге кітап талқылауын жүргізу, сауалнама, бақылау, сұхбат әдістері арқылы нәтижелерді анықтау, шығармашылық тапсырмалар, мысалы эссе, сурет, сахналары, көрініс арқылы оқылған кітапты талдау. Үлгі көрсету әдісі, яғни ата-ананың тұрақты түрде кітап оқуы. Практикалық құндылық: ғылыми тұрғыда отбасы тәрбиесіндегі үлгі көрсету әдісінің тиімділігін дәлелдейді. Практикалық жағынан бұл жұмыс ата-аналарға нақты ұсыныстар береді. Баламен қарым-қатынасты жақсарту, бірге уақыт өткізу мәдениетін қалыптастыру және оқу дағдысын дамыту. Жоба нәтижелерінің мектебі тәжірибесін тәрбие сағаттары мен ата-аналар жиналыстарын қолдануға болады. Жұмыстың негізгі қорытындылары: зерттеу нәтижесінде ата-ананың жеке үлгісі баланың кітап оқуға қызығушылығының арттыратыны анықталды. Отбасында тұрақты оқу дәстүрі қалыптасқанда баланың ойлау қабілеті, сөйлеу мәдениеті және рухани құндылықтары дамиды. Сондықтан ата-ана мен бала арасындағы бірлескен оқу тәрбиенің тиімді әрі маңызды құралы болып табылады. Бұл біздің бірінші жоба. Ол Букиос Абай әлеміне саяхат, интеллектуалдық сайысы жас ұрпақты рухани дамуына, әдеби мұраны құрметтеуге және адал, білімді азат болып қалыптасуына ықпал етеді. Бұл біздің сіздерге ұсынып тұрған суреттеріміз. Және қорытындысы: отбасымен кітап оқу игі дәстүрге атты бұл шара оқуға деген қызығушылық арттыра ғана қоймай, отбасы құндылықтарын нығайтуға және рухани жақындасуға және тәрбиелік мәні зор орта қалыптастыруға мүмкіндік береді. Сіздерге видео ұсынғым келіп тұр.
Келесі Мағжан Жұмабаевтың педагогикалық кітабы туралы видео. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.